Дәріс. Компьютерлік құрылғылар мен ақпараттық телекоммуникациялық желілерді криминалистикалық зерттеу. Дәріс дайындаған киберқауіпсіздік және ақпараттық технологиялар кафедрасының аға оқытушысы полиция подполковнигі Ахмадиев Асхат Бектұрсынович. Сұрақтар. Бірінші сұрақ. Машиналық ақпарат тасымалдаушыларды криминалистикалық зерттеу. Екінші сұрақ. Электрондық кілттер мен эмуляторларды криминалистикалық зерттеу. Бірінші сұрақ. Машиналық ақпарат тасымалдаушыларды криминалистикалық зерттеу. Компьютерлік құрылғылар мен ақпараттық телекоммуникациялық желілерді криминалистикалық зерттеу. Бұл қылмыстарды ашу, тергеу және алдын алу мақсатында криминалистикалық маңызы бар компьютерлік ақпараттың материалдық тасымалдаушысы ретінде компьютерлік құрылғылар мен ақпараттық телекоммуникациялық желілерді зерттеу бойынша ғылыми ережелер мен олардың негізінде әзірленетін техникалық құралдар, әдістер мен әдістер жүйесі болып табылатын цифрлық криминалистиканың бөлімі. Кәдімгі дәлелдемелерден айырмашылығы, компьютерлік ақпарат өзінің объективті көрінісінің кез келген түрінде арнайы материалдық тасымалдаушыларсыз өмір сүре алмайтындығына байланысты. Олар көбінесе заттай дәлелдемелер ретінде әрекет етеді және сот медициналық тексеруден өтеді. Криминалистика үшін дәстүрлі іздердің саусақ іздері, адарологиялық, геномдық, құралдар мен құралдар, термиялық, сонымен қатар қолжазба және баспа құжаттары. Материалдық тасымалдаушылары болуымен қатар оларды сандық, оптикалық және магниттік іздері бар. Электрондық ақпарат тасымалдаушы. Бұл кез келген материалдық зат, оның ішінде кеңістікте және уақытта компьютерлік ақпаратты жазуға, сақтауға, жинақтауға, түрлендіруге және беруге арналған техникалық құрылғы. Ақпаратты жазу – бұл жазылған ақпаратты сақтау және кейіннен көбейту мақсатында ақпараттық сигналдарды, физикалық сипаттамалардың кеңістіктік өзгеруіне немесе жазба құрылының формасына түрлендіру процесі. Бұл ретте ақпарат заттың бетіне құрылымына немесе жадына материалдық тасымалдаушыға жазылуы мүмкін. Жазу контактілі және контактісіз болуы мүмкін. Цифрлық криминалистика тұрғысынан келесі ЭАД топтары ерекшеленеді. Олар типтік іздер заттар болып табылады және қылмыстық, әкімшілік және азаматтық сот ісін жүргізуде заттай дәлелдемелер ретінде пайдаланылады. Машиналық ақпарат құралдары. Интегралды чиптер мен микроконтроллерлер, электрондық кілттер, пластикалық карталар және электрондық паспорттар және басқа да машинамен оқылатын құжаттар. Компьютерлік және оларға ұқсас басқа компьютерлік құралғылар. Іздер заттардың әрбір таңдалған тобының өздеріне ғана тән криминалистикалық белгілері мен қасиеттері, физикалық құрылымы, жұмыс істеу принципі, ақпаратты түсіру ерекшеліктері және тағы басқалары бар. Олар мұз түзілу механизмімен себеп-салдарлық байланыста болады. Бір-бірімен электр байланысы құралдарының көмегімен қосылған бұл техникалық құралғылар денсаулық сақтау, ғылым, көлік, байланыс, энергетика, банк және қаржы нарығының өзге де салаларында, отын энергетика кешенінде атом энергиясы, қорғаныс, зымыран саласында жұмыс істейтін ақпараттық жүйелерді, ақпараттық телекоммуникациялық желілерді, процестер мен объектілерді басқарудың автоматтандырылған жүйелерін құрайды. Ғарыш, тау-кен, металлургия және химия өнеркәсібі, сондай-ақ құқық қорғау қызметінде. Оларды цифрлық іздердің пайда болу механизмі ерекше. Осыған байланысты, олар цифрлық криминалистиканың осы бағыты шеңберінде бөлек зерттеледі. Машиналық ақпаратты тасымалдаушы. Стандартты цифрлық кодтарда берілген деректерді жазуға және оқуға арналған ауыстырылатын деректер тасымалдаушысы. Сандық сот сараптамасында олар келесі негіздер бойынша жіктеледі. Бейнелеудің геометриялық формасы бойынша. Бір мезгілде қолданылатын алынбалы құралдардың саны бойынша. Ақпаратты сақтау уақыты бойынша, ақпаратты түзету шарттары бойынша. Бейнелеудің геометриялық формасы бойынша. Ені мен ұзындығы әртүрлі таспа, мысалы, ферромагниттік полимер таспасы, немесе ферромагниттіктің магниттелуге төзімділігі әртүрлі дәрежедегі жолақ,
Сым ферромагниттік металл жіп түрінде. Бұл компьютерлік ақпарат тасымалдаушы өз өзінде көлік құралдарын тіркеуге арналған борттық құрылғыларға арналған кассеталар мен бобиналар түрінде кездеседі. Карточкалар әр түрлі өлшемдегі тікбұрышты пішінді карталар түрінде. Олар жаппай қағаздан, полимерлі материалдардан, металдан және масқа материалдардан, соның ішінде аралас материалдардан жасалады. Диск диаметрі 80 немесе 120 мм болатын диск түрінде. Олардың ішінде криминалистикалық маңызды ақпараттың типтік тасымалдаушылары қатты оптикалық немесе магнито-оптикалық дискілер. Қазіргі уақытта оның сорттары кен таралған іздер, іздер В, БДР, БДР Е. Басқа геометрлік пішін. Оларға адам киетін зергерлік бұйымдар, және сақына немесе білезік сияқты басқа да ұсақ заттар түрінде жасалған машина тасымалдаушылары жатады. Бір мезгілде қолданылатын алынбалы құралдардың саны бойынша. Жалғыз сан түрінде бір диск магниттік таспасы немесе сымы бар бір кассета және тағы басқалары. Бірыңғай техникалық құрылғыға біріктірілген екі және одан да көп біртекті тасымалдаушылар түрінде. Көбінесе криминалистикалық тәжірибеде олардың келесілері кездеседі. Қатты магниттік дискілердегі ішкі алынбайтын алынбалы және сыртқы диск КМД. Райт массив – бұл бірнеше NHMD немесе басқа машиналық медианы бірыңғай логикалық жұмыс істейтін дискідегі біріктіретін техникалық құрылғы. Райт массивтері келесі параметрлер бойынша жіктеледі. Орындалауы бойынша райт контроллер – қолдау көрсетілетін диск интерфейстерінің түрлері бойынша, райт қолдау көрсетілетін деңгейлер бойынша, аппаратты сақтау уақыты бойынша, жедел құрылғыны қосу және пайдалану кезеңінде деректер мен командалардың қысқа мерзімді сақталуын қамтамасыз етеді. Тұрақты, ақпаратты сақтау уақыты магниттік таспа немесе CDR сияқты тасымалдаушы жасалған материалдың қызмет ету мерзімімен физикалық тозуымен шектеледі. Ақпаратты түзету шарттары бойынша қайта жазылмайтындар. МТК ақпарат бір рет жазылады және оны тасымалдаушының физикалық жойылуы немесе толық қартаюы сәтіне дейін тұрақты сақталады. Олар компьютерлік ақпаратты тек CD-ROM сияқты оқу режимінде түзетусіз пайдалануға мүмкіндік береді. Бір реттік қайта жазылатын. Бұрын жазылған ақпаратты бір реттік түзетуге мүмкіндік беретін машиналық тасымалдағыштар. Олардағы ақпарат бос жады тапсырылғанға дейін бөліктермен. Немесе бұрын жазылған барлық деректерді бір уақытта қайта жазумен жазылады. Мысалы, CD-R, BD-R. Бірнеше рет қайта жазылатын МТК, мысалы ретінде CD-RV, DVD-RV, BD-RE сияқты компьютерлік ақпаратты бірнеше рет қайта жазуға және оқуға мүмкіндік беретін. Электрондық тасымалдаушыны және оның жадындағы ақпаратты. Алдын ала криминалистикалық зерттеу тәуелсіз тергеу әрекеті болуы мүмкін. Затты тексеру немесе басқа тергеу әрекеттері мен жедел іздестіру шараларының элементі. Ол маманның қатысуымен жалпыдан жекеге қағидатты бойынша жүргізіледі және ілеспе құжаттаманың мазмұнымен танысудан басталады. Тексеру хаттамасында мынадай нақты деректер тіркелуге тиіс. Тасымалдаушының түрі, маркасы, мақсаты, түсі, зауыттық немесе есептік нөмірі. Корпустың болуы, жеке белгілері және техникалық жағдайы түрі, мөлшері, түсі, материалы, физикалық зақымдануы жазулары, жұмыс істеу принципі, сыйымдылығы және тағы басқалары. Тасымалдаушы корпусының сыртқы түрі, ақпаратты құрылғылардың болуы және орналасуы, оқу құрылғысына қосылу үшін қосқыштардың болуы, саны, өлшемдері, түсі, маркасы және техникалық жағдайы, сыртқы спецификасының болуы, оның түсі мен өлшемдері. Тасымалдаушыны қолдан жасаудан немесе рұқсатсыз көшіруден қорғаудың жеке белгілерінің болуы. Тасымалдаушының материалдық жалғандығының белгілері. Тексерілетін, тасымалдағыштағы компьютерлік ақпаратты қарау процесінде пайдаланатын компьютерлер мен компьютер құрылғыларға арналған бағдарламаның жеке белгілері. Тексеру процесінде пайдаланылатын бағдарламалық құралдарды оларды пайдалануды бастамас бұрын, маман оларда зиянды компьютерлік бағдарламалардың жоқтығына куәгерлердің қатысуымен сынақтан өткізгеніне сілтеме.
Тексерілетін электрондық тасығышта жазылған деректерді тестілеу бағдарламасы мен тексеру нәтижесі, тасымалдаушының жұмыс қабілеттілігі және ішкі ерекшелігі, көлем белгісі не ақпаратқа қол жеткізу коды, тасымалдаушының жалпы көлемі, медианы белгілеу форматы, жазудан бос және ақпаратпен қамтылған тасымалдаушы облысының көлемі, дұрыс жұмыс істемейдің аймақтардың, секторлардың, учаскелердің, кластерлердің саны мен нөмірлері. Жазылған файлдар, бағдарламалар, ішкі каталогтар саны, олардың атауы, тасымалдағышта орналастырудың логикалық құрылымы, жасырын кодталған немесе бұрын жойылған файлдарды іздеу нәтижесі, олардың деректемелері, атауы, өлшемі, жасалған немесе жойылған күні мен уақыты және мазмұны. Тексерілетін ортада қамтылған компьютерлік ақпаратты талдай отырып, іске қатысты ақпаратты анықтау қажет. Ақпараттың үлкен көлемін тексеру процесін оңтайландыру үшін маманның компьютерлерінің бағдарламалық жасақтамасының құрамына кіретін бағдарламалық жасақтаманы қолдана отырып, белгілі бір сөз бойынша автоматтандырылған іздеу функцияларын қолдануға болады. Тексеру барысын тиісті криминалистикалық әдістерді, түрлі түсті фото суреттерді, немесе бейне жазбаларды қолдану арқылы түсірген жөн. Тексеру барысында табылған дәлелді цифрлық ақпарат қағазға басып шығарылады. Және криминалистикалық көшіру әдісін қолдана отырып, тергеу әрекетінің хаттамасына, немесе жедел іздестіру іс шарасының барысы мен нәтижесін көрсететін құжатқа қоса берілетін басқа, әнеге көшіріледі. Мысал ретінде, қатты магниттік дискідегі дискінің сот медициналық көшірмесін, алудың типтік хаттамасының құрылымы мен мазмұнын келтіреміз. Екінші сұрақ. Электрондық кілттер мен эмуляторларды сот медициналық зерттеу. Тергеу және сот практикасы материалдарын талдау көрсеткендей, көбінесе компьютерлер мен мәліметтер базасына арналған бағдарламаларға қатысты, авторлық және сабақтас құқықтар бұзылған кезде қылмыскерлер электронды кілттер деп аталатын қорғаныс құралдарын айналып өтеді. Электрондық кілт бағдарламалық жасақтама мен деректерді көшіруден, заңсыз пайдаланудан және рұқсатсыз таратудан қорғауға арналған аппараттық құрал. Электрондық кілт кәдімгі металл сияқты, құлыптау құрылғысымен бірге қолданылады. Құлып рөлін компьютерге арналған арнайы қызметтік бағдарлама электрондық кілт драйвер орындайды. Қорғалатын бағдарламаны орындауға іске қосу, немесе оның көшірмесін жасау, және іске қосу әрекеті кезінде драйвер осы процестің орындалуын тоқтатады. Компьютердің коммутациялық портына жүгінеді. Ондағы электрондық кілттің баршылығын тексереді. Оның бағдарламалық кодын өзімен салыстырады. Және сәйкес келген жағдайда бұрын үзілген процесті жалғастырады. Электрондық кілттің құрылымы келесі компьютерлік құрылғылардың біріне негізделген. ASIC – мамандырылған интегралды чипі 32 биттік немесе 64 биттік орталық процессорды, электрмен өшіленетін бағдарламаланатын тұрақты сақтау құрылғысын, немесе EEPROM жадты тұрақты емес жедел тұрақты жадты қамтитын арнайы мақсаттағы интегралды схема. Оқудан қорғаған микроконтроллерлер, олардың құрамында мыналар болуы мүмкін. Шифрлау алгоритмдерін ақпараттық іске асыруға арналған криптопроцессор. Нақты уақыт сағаттары. Бұл құрылғыларда әрбір электрондық кілт үшін бірегей жұмыс алгоритмдері бар. Технология защиты от несанкционированного использования программы для ЭВМ или базы данных построена на реализации запросов, поступающих от исполняемого файла или динамичной библиотеки. Ключу с последующим получением, если предусмотрено анализом ответа. Вот некоторые характерные запросы. Проверка наличия подключения ключа. Считывание с ключа необходимых программе данных в качестве параметра запуска. Запрос на расшифрование данных или исполняемого кода, необходимых для работы программы, зашифрованных при защите программы. Запрос на расшифрование данных, зашифрованных ранее самой программой. Проверка целостности исполняемого кода путем сравнения его текущей контрольной суммы с оригинальной контрольной суммой, считываемой с ключа. Запрос к встроенным в ключ часам реального времени. Стоит отметить, что некоторые современные ключи позволяют разработчику хранить собственные алгоритмы или даже отдельные части кода приложения и исполнять их в самом ключе на его собственном микропроцессоре.
Помимо защиты ПО от нелегального использования, такой подход позволяет защитить используемый в программе алгоритм от изучения, клонирования и использования в своих приложениях конкурентами. Однако для простого алгоритма может быть проведен криптоанализ по методу анализа черного ящика. Алгоритм шифрования может быть секретным или публичным. Секретные алгоритмы разрабатываются самим производителем средств защиты, в том числе и индивидуально для каждого заказчика. Главным недостатком использования таких алгоритмов является невозможность оценки их криптографической стойкости. Поэтому с уверенностью сказать, насколько надежен конкретный алгоритм, можно лишь постфактум, был он взломан или нет. Публичный алгоритм или открытый исходник обладает криптостойкостью несравнимо большой. Такие алгоритмы проверяются не случайными людьми, а рядом экспертов в области криптографии. Компьютер сияқты негізгі компьютерлік құрылғыға қосылу интерфейсіне байланысты электрондық кілттер келесі түрде жасалуы мүмкін. Кәдімгі USB деректер дискісі. Стандартты LPT портына қосылатын, ажыраталатын қалып түріндегі арнайы өтпелі құрылғы. Personal Computer Memory Card International Association қосқышына арналған карталар. Интерком кілттерінде және электрондық қолтаңба құралы ретінде кеңінен қолданылатын металл таблетка. Компьютердің пернетақта портына және пернетақта сымына қосқышына қосылған бірегей сымды өтпелі құрылғы. Қазіргі уақытта электронды кілттердің келесі түрлері кең таралған. HASP, Hardlock, iButton. Мысал. HASP электрондық кілтінің SPPZ-да бірнеше рет қайта жазылуы және оқылуы мүмкін. Әртүрлі қызметтік ақпарат жазылады. Атап айтқанда, кілтінің сериялық номері. Кілті пайдаланушының өзгермейтін бірегей коды 5-7 әріптер мен сандардың тіркесімен. Қызметтік бағдарламалар кілттің жұмысын қамтамасыз ететін драйверлер мен қосымшалар. Кілт пайдаланушының ақпараты. Қорғалған электрондық құжатты пайдалануға рұқсат етілген. Осы электрондық құжатқа сәйкес келетін компьютерге, компьютер жүйесіне немесе олардың желісіне, оның машиналық тасымалдағыштарында HASP түпнұсқалы кілті қосылған. Компьютерлік жүйелдегі электрондық құжатты пайдаланушылардың саны кілт жадында жазылған санынан аспайды. Hardlock қорғаныс жүйесі. Hardlock электрондық кілтін, кілттерді криптографиялық бағдарламалау картасын және қысқа уақыт ішінде деректер файлдары мен басқа электрондық құжаттар үшін кәсіби және жылдам қорғаныс жасауға мүмкіндік беретін бағдарламалық жасақтаманы қамтиды. Hardlock кілттерін дербес компьютерде де, жергілікті компьютерлік желіде де пайдалануға болады. Соңғы жағдайда тек бір кілт қажет. Осы желінің сервер портына қосылған Hardlock сервер. Hardlock сервер кез келген компьютерлік желілерде OTK IP, NAT BIOS және IPX сияқты ең көп таралған қабылдау жіберу хаттамаларын қолдана алады. Hardlock электрондық кілт бағдарламалық жасақтамасы компьютерлерге арналған келесі бағдарламаларды қамтиды. Кілттің жұмыс параметрлерін реттеу шебері. Кілттің жұмысын бағдарламалау және тестілеу модулі. Кілттің әр функциясын егжей-тегжейлі сипаттамасын, оны пайдалану және тестілеу ережелерін қамтитын интерактивті кілт, пайдаланушы нұсқаулығы. Стандартты DOS, Win 16, Win 32 бағдарламалық орталарында немесе компьютер желілерде пайдаланған кезде кілттің жұмысындағы ақауларды тез анықтауға және жоюға мүмкіндік беретін кілтті диагностикалау жүйесі. Желілік пайдаланудың электрондық құжаттарын қорғау жүйесі ғаламдық компьютерлік интернет желісінің веб және FTP серверлерінде сайттар және жеке электрондық беттер түрінде орналастырылған құжаттар. iButton кілті иеленушіні немесе пайдаланушыны сәйкестендіруді талап ететін әртүрлі автоматтандырылған қауіпсіздік, нысандар мен мүлікті қорғау жүйелерінде кеңінен қолданылады. Компьютерлік ақпаратқа қол жеткізуді шектеу жүйелерінде, автоматтандырылған бақылау өткізу пункттерінде, электрондық құлыптарда және электрондық цифрлық қолтаңба жүйелерінде. Қауіпсіздік жүйелерінен басқа iButton банктік карталарды қажет ететін электрондық есеп айырысу жүйелерінде пайдаланушыны анықтауға қызмет ете алады. Қарастырылып отырған кілт бұл пайдаланушының жеке сәйкестендіру коды сақталған тұрақты емес жадтың интегралды чипі негізінде жасалған.
Миниатюралық электронды құрылғы. Диаметрі 16 мм және қалындығы 3 немесе 5 мм таблетка түрінде герметикалық металл 2 сегментті корпус. Оны зиянды атмосфералық әсерлерден, механикалық зақымданудан және электромагниттік өрістердің әсерінен қорғайды. Функционалды мақсатта айбатын кілттері 3 түрге бөлінеді. Электрондық идентификатор, жады бар электрондық кілт, қорғалған жады бар электрондық кілт. Электрондық кілттер негізінде жұмыс істейтін бағдарламалық және ақпараттық құралдарды айналып өтудің типтік әдістері. Біз оларды таралу дәрежесін ескере отырып береміз. Электрондық кілт эмуляторын құру және пайдалану. Электрондық кілттің телнұсқасын заңсыз жасау және пайдалану. Компьютерге немесе мәліметтер базасына арналған қорғалған бағдарламаны өзгерту. Электрондық кілт эмуляторын құру және пайдалану. Бұл қолдан жасаудың ең кен тараған тәсілі. Ол қорғаныс драйвері мен электрондық цифрлық кілттің жұмысын толығымен имитациялайтын компьютерге арналған арнайы бағдарламаны жазудан тұрады. Эмулятор ЭК драйверін бағдарламалық ауыстыруды жүзеге асырады. Оған қорғалған бағдарламаның өтініштерін ұстайды және оған ДК портында жоқ кілт кодын анықтау үшін дұрыс жауаптар жібереді. Басқаша айтқанда, бұл бағдарламалық жасақтама деңгейінде дұрыс құрылған және оның драйверінің дәл көшірмесі. Ол қорғалған бағдарламамен бірге бір материалдық ортаға жазылады. Бұл әдіс қылмыскерлерге қорғалған бағдарламаны пайдалануға мүмкіндік береді. Соның ішінде эмулятормен бірге іседі әртүрлі машиналық құралдарға шексіз рет көшіру. Жалған ЭК белгілерін анықтау алгоритмі. Жұмыс істеп тұрған қорғалған бағдарламаның болуын белгілеу. ЭК ем портында болуы немесе болмауы белгіленсін. Экскурсиясыз қорғалған бағдарламаны іске қосуға тырысыңыз. ЭК эмуляторының орналасқан жерін анықтау алгоритмі. Қорғалған бағдарлама орналасқан машиналық тасығышта эмулятор бағдарламаны іздеуді жүргізу. Барлық деректемелер бойынша бұзылған бағдарламаның орындалатын файлдарын қорғалған үлгі бағдарламаның ұқсас файлдармен салыстыруға. Барлық деректемелер бойынша бұзылған бағдарламаның ЭК драйверін үлгі драйверімен салыстыруға құқылы. Мысалы үшін, 2 хэсп бастапқы install info драйверін іске қосыңыз, және бұзылған бағдарламаның ES драйверін нұсқасын біліңіз. Хэспінд файлдары сіз, Exhibit sys, Hardlock sys және Hardlock VXD түп нұсқасымен салыстыруға болады. Эмулятор QME кілт сөздері және басқа параметрлер бойынша эмулятор бағдарламасы болуы мүмкін қалтаны іздеңіз. AM операциялық жүйесінің тізілімінің сканерлеу арқылы эмулятор бағдарламаның орналасқан жерінің мекен жайларын іздеуді жүргізуге міндетті. Назар аударғаныңыз үшін рахмет.